Міне құрметті ағайындар, ассалаумағалейкум. Бүгінгі ролигіміз осы потолок жайлы болады. Мына жерде потолок қағамыз қазір. Потолок қағар кезде алдын ала бірінші очередь лазер қойылады. Егер жоғары жаққа іле алсаңыздар, жоғары жаққа қойсаңыз да болады. Біз мына жерде кішкентай комната болғаннан кейін очередін замер аламыз. Қазір мына жерге уровень шығарылды. Айналдыра. Осыдан метка аламыз бірінші очередте. Жоғары қарай ағаштарға. Өйткені ағаштардың ортасы міндетті түрде төмен қарай түседі, бұл орта жақтары. Қазір мына жағы бірде 69 болса, ортасы бірде 63 болып тұрман. Енді сол 63-тен 5 сантиметр төмен аламыз біз меткіні. Өйткені профильдің қалыңдығы бар, директорат бар. Профиль сыймай қалмау керек. Сосын профиль міндетті түрде күрілаққа былай қарай тартатын боламыз. Ал каналға тіркеліп, видеоны толықтай көріңіздер. Біз жұмысымызды бастаймыз. Қазір міне стенаға жаңа лазердің сызығын былай сызып қойғанбыз. Орта 1,63 болды, ең төмен жер. Содан 5 сантиметр кемітіп 1,58-ден сызып жатыр қазір. Метке беріледі, одан кейін обивашкамен сызық салып алатын боламыз стенаға. Міне мынандай зат білмеген кісілерге базарда 500-600 теңге тұрады. Ішінде порошок салынады, ішінде жібі болады осындай. Осыны екі шетке меткеге екі жақтан ұстап, ортадан осылай тартып жерсе, сызық сол жерде қалады. Сызық түсті көрер. Міне направляющий бірінші стенаға осылай қатырылады, сызыққа. Бізде қазір стена мынандай шлактан жасалған. Кейде шлак славила болады. Қара шөп кіріп кетеді. Негізі жақсы жасалған шлактарда қара шөп кірмейді. Бұған кәдімгі пластмассовый шупик. Шупик ұру керек негізінде. Міне қазір мына жерде направляющий қағылды. Енді 60 сантиметр сайын профиль түседі. Мына жақтан да солай. Одан кейін профильді төбеге директоратқа біріктіріп, шұрттап кете береміз. Екі шұрық іліп алғаннан кейін шилка керіп алу керек. Сол шилкамен миллиметр тигізбей ұстап отырып, профильді шұрттап отыру керек директоратқа. Міне қазір шилка тартылды. Мына жерден 60 сантиметр былай алынды. Енді директорат осылай шұртталады. Мына 60 сантиметрдегі сызық, соның егер былай қарай жүретін болсаңыз, осы бет жағына қарай, жүретін жағыңызға қарай шұртты 200 сантиметр былай аралықта осылай шұрттау керек. Сонда қатармен кете береді арғай. Мен қазір шұртталып жатыр директорат. Міне профильді осындай майда семечка шұрыппен осылай қатырамыз. Қатырылады. Астан шығып қалған жерін қолмен қайырып қоя саламыз.
Сонда ана жилкаға осылай кішкене миллиметр жетпей тұру керек. Міне қазір гипсагардан іліп қойдық. Міне профиль осылай тұр. Енді арасынан перемешкі кесіп саламыз. Перемешкі кескенде осылай кесу керек екі шетін. Ұзындығын 59 сантиметр қыласыз. Кесіп тастап, одан кейін осылай құлақ саламыз, сонда осылай кіре салады бұл. Қалғаны 20-25 сантиметр аралықта шұртты түгелдеп осылай кете береді. Қазір люстраның центрына келіп тұрып, мына жақ 3/36, соның центрына алдық. Содан 15 сантиметр бұлай қарай жылжып тұру керек. Өйткені мына жақта бері қарай қашторк шығады. Ертең 3 торк қойған кезде центр дұрыс болмай қалады. Қазір бөлменен бір тегіп қойып жүретін болсаң, перде тұратын жақтан, 3 тор тұратын жақтан 20 сантиметр бұлай қарай аудару керек. 15-20 сантиметр. Бұлайынан елінен тура центрді қоя беруге болады. Люстраға осындай сым темір қойып жүреміз. Ертең люстраны соған қарай салады. Мына соңғы жағында терезе жақ бетте ертеңгі күні мына жерде гарниз ілінеді болған потолокқа. Сондықтан мынандай профиль тастап кеткен жақсы болады. Біздің қазір размерге сәйкес келіп туры қалды. Атак сәйкес келмей қалса, профиль мына жерден түсіп қалатын болса, ол кезде міндетті түрде мынаған қосымша стенадан 20 сантиметрін шетке аласыз. 20 сантиметр. Сонда гарниз 20-дан бұлай қарай қатырылатын болады ертең. Осылай тастап кеткен жақсы. Осымен құдай қаласа потологымыз бітеді. Міне осымен потологымыз құдай қаласа дайын. Астан қарағанда осылай шахмат болып тұру керек. Стиктары. Ешқашан стиктарын бір жерге салуға болмайды.